сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Апгрейд жастар. Бүгін біз өте маңызды әрі қызықты сала иесіне сұхбаттасатын боламыз. Бүгінгі біздің подкастымыздың қонағы Аскаров ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Нұрсейітов Шыңғыс Оралұлы. Шыңғыс Оралұлы, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыз ба? Көңіл күйім өте керемет. Шақырғандарыңызға рахмет. Жақсы, біздің көрермендерге ең алдымен өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Енді жаңа өзіңіз айтып өткендей, өзім Аскаров ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы боламын. Атым Нұрсейітов Шыңғыс Оралұлы. Оның алдында Қарқалы ауданында жұмыс атқарған. Өзім сол Қарқалы тумасымын. Жақсы. Төтенше жағдай саласын таңдауға не себеп болды? Ол сіздің бала кездегі арманыңыз ба, немесе өсе келе өзіңіздің таңдаған мамандығыңыз ба? Енді бұл салаға кездейсоқ келген жоқпын. Адамдарға көмектесу және нәтижесі бар жұмыс мен үшін әрқашанда жақын. Жақсы, керемет. Бұл салада жұмыс жасап жатқаныңызға қанша жыл болды? Жалпы санап өтсек, 18 жарым жыл болды. Тамаша. Сіздің бөлімде қызметкерлер саны қанша? Және де ол қызметкерлер саны қазіргі таңда жеткілікті ме? Енді бізде ауданымызда жалпы 2 бөлімше бар. Асакаровка кенті және Молодежный кентінде барлығын қосқан кезде 44 адам. Жалпы біздің қызметте адам саны жеткілікті. Жақсы. Жастарды төтенше жағдайлар саласына тарту үшін мемлекетімізде, облысымызда қандай мүмкіндіктер қарастырылған? Сол бойынша көрермендерімізге айтып өтсеңіз. Енді жастарға айтатыным, бізде Қазақстанда жалғыз өзі Көкшетауда бір институт бар. Кезінде институт болған, қазір академия, Мәлік Ғабдуллин атындағы. Сол академияға түсіп, офицерлік шен алып, жұмыс атқару болды. Яғни бұл тегін, е? Ол тегін, әрине мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Жақсы. Төтенше жағдай саласында ең басты бір қиыншылықтары және артықшылықтарын айтып өтсеңіз. Енді біздің сала қиыншылығы да бар, жаңағы жеңіл деп те айта алмаймыз. Бір күн тыныш болса, екінші күні төтенше жағдайлар болып жатады. Сондықтан қиыншылығы жаңағы деп бөле алмаймыз. Бірге жүреді. Жақсы. Ауданымызда өрт сөндіру бекеті туралы айтып өтсеңіз, ондай өрт сөндіру бекеті нешеу біздің ауданымызда, және де болашақта тағы да сондай өрт бекеттерін салу жоспарда бар ма? Жалпы Асакаров ауданында 2025 жылы 3 өрт сөндіру бекеті ашылды. Ол жаңағы біздің министріміздің бастамасы, ауыл құтқарушылары бағдарламасы аясында 3 бекет аштық. Ол жаңағы Жұлдыз, Пионерский және де Шидерет ауылдарында. Жақсы, өте керемет. Және де бұл жалғасын табады, е? Әрине бұл жалғасын табады. Осы 2026 жылға біз 3 өрт сөндіру бекетін ашуды жоспарлап отырмыз. Жақсы, жоспарларыңыз іске ассын, оған тілектеспіз. Көп адам төтенше жағдайды тек өрт немесе су тасқынымен ғана байланыстырады. Төтенше жағдай туралы өзіңіздің қысқаша ойыңыз, төтенше жағдай дегеніміз не? Енді төтенше жағдай дегеніміз ол жаңағы көлікте, жаңағы ғимараттардың құлауы, немесе тағы басқа жарылыстар, биологиялық, химиялық таралу, солардың жаңағы біз төтенше жағдайлардың алдын аламыз ең біріншіден. Егер де төтенше жағдай орын алса, оны жоямыз. Жақсы. Шыңғыс Оралұлы, жалпы жұмыста есте қалған жағдай болды ма, оқиға? Әрине, ондай жағдайлар бізде өте көп. Мысалға келтірсек, 2025 жыл қаңтар айында біз боранда автобустың ішінде 30 адам қалып қалған. Жаңағы сол автобустағы 30 адам құтқару үшін шофер екеуміз шығып, адамдарды алып, қайтып, кейін бір аптадан кейін оны әлеуметтік желілер арқылы біздің елбасымыз көріп, назарға алды, иә? Назарға алып, жаңағы шоферді ерлігі үшін медальмен марапаттады. Жақсы. Бұндай ерліктерді елеп жатқаны бізді қуантады. Енді сіздің ойынша, біздің аудан бойынша төтенше жағдайлардың қай түрі көп болады? Өздеріңіз жаңағы жұмыс барысында мониторинг, анализ жасайсыздар ғой? Соған нені жатқызар едіңіз? Енді бізде Асакаров ауданы жалпы
аса қарлы дейді ғой. Иә. Қыста өте қатты. Иә. Борандар өте көп. Бірақ жарық бөлігі болмайды. Бізде жаңағы су тасқынды орын алады. Сосын дала өрттері көп орын алады, егін көп ауданымызда. Сондықтан бөліп жаратындай ондай төтенше жағдайлар жоқ. Бүкілі уақытылы болып тұрады, соған әрқашанда дайынбыз. Яғни әртүрлі апат болуы мүмкін кез келген уақытта дейсіз ғой. Жақсы. Осындай өзіңіз жауапты жұмыстан кейін қалай демаласыз? Енді үйге барып демалыста да, мысалы үшін семьямды алып, жаңағы табиғатқа шығып, қалада серуендеп деген сияқты. Жақсы. Отбасыға көңіл бөлесіз, иә? Жақсы. Егер де сізге бір күнге мамандықты ауыстырып көруге мүмкіндік болса, қандай бағытты таңдайсыз? Қандай мамандықта өзіңізді көрер едіңіз? Енді егер таңдау керек болса, онда мұғалім болып жүрмін. Жаңағы адамдарға тәлім-тәрбие беру, үйрету мен үшін өте маңызды. Сол қолына келер едіңіз, иә? Жақсы. Көп адам төтенше жағдайлар кезінде қорқып қалады. Ондай қорқынышты қалай азайтуға болады? Енді ондай қорқыныштар әрине жұмысқа енді бірінші тұрған бетте әр адамда болады. Кейін өте келе ол қорқыныш азаяды. Яғни әр жұмыс сайын өзіне деген сенімдік, әріптестердің қолдауы ұлғая түседі. Жақсы. Енді ең маңызды сұрақтарға көшсек, біздің төтенше жағдайлар саласында өрт сөндіру, өрт шыққан жағдайда, жаңағы болсын, су тасқыны болсын, жалпы ең бірінші өзіңіздің үш кеңесіңіз қандай болар еді? Енді осындай жағдайға енді тап болу. Өрттердің алдын алу үшін қазір енді жылыту маусымы болып жатыр. Өзіңіз білесіздер, қыс кезінде жаңағы пештерді қарау керек, пештердің мұржасын уақытылы тазарту керек, электр құралдарын қарап отыру керек, түнге жаңағы телефондарды жаңағы ток көзіне қалдырмауға ешқашанда. Тағы да енді су тасқынына келсек, біз енді алдын ала хабарлама береміз, сол хабарламаларды тыңдап, халық назарда болу керек жалпы. Жалпы ол хабарламалар қаншалықты әрбір адамға жетеді деп ойлайсыз? 100% жетеді деп ойлаймын. Өйткені себебі біздің ауданымызда әр ауылда жаңа локалды системалар орнатылған. Дауыс торайтқыштар дейміз ғой. Сол дауыс торайтқыштар арқылы халыққа жаңағы күнделікті, егер су тасқыны қарқыны көбейіп жатса, күнделікті жеткізіп отырамыз алдын ала. Жақсы, ол яғни 100% қамтылады дейсіз, иә? Жақсы. Мамандарымыздың арасында жастар да, үлкен кісілер де, ата-аналар да бар. Жаңағыдай қауіпсіздік кеңестері, яғни жазғы уақытта балаларға сіздердің қызметкерлеріңіз болсын, профилактикалық кездесулер, жалпы білім беретін мектеп ошақтарында сондай жұмыстар атқарады, иә? Сол жайында айтып өтсеңіз. Әрине, бізде қазір көктемде каникул басталады ғой. Май айында, мамыр айында каникул басталады. Сол каникулдың алдында бір апта бұрын оқушылармен кездесеміз, одан ата-аналармен кездесеміз. Ең біріншіден жаңағы суға шомылу маусымы. Суға шомылу маусымы кезінде балаларды жалғыз қалдырмау керек. Ешқашанда егер демалысқа барса, ата-анасымен бару керек. Соның өзінде жаңағы көзбе-көз балаға қарап жүру. Жақсы. Жазда жаңағы өзен көлдерге қаншалықты сіздер рейд жасап отырасыздар? Жаңағыдай жағдайлар болып қалмас үшін қандай да бір кестеге сәйкес ба, әлде жоспарға сәйкес қаншалықты тексеріп отырасыздар? Әрине, біз жаңағы кесте жасаймыз. Аптасына енді күнде деп айтпаймын, бірақ күнара біз барып жаңағы су айдындарында рейдтік шаралар жасаймыз. Демалыс күндері ол жаңағы талап. Жақсы, Шыңғыс Оралы жалпы пайдалы әрі маңызды сұхбат болды деп ойлаймын. Студиямызға көңіл бөліп, уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз.
Құрметті достар, көрермендер, біздің бірінші подкастымыздың сұхбаты аяқталды. Сіздерге ұнап жатса, лайк басып, біздің YouTube каналымызға тіркелулеріңізді сұраймыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.